Сенің жынды класстастарың. Амандаспайсың ба, не? Амандасатындай мектеп ұстайсың ба, не? Иә. Кеше көрдім да, Интер қазақша өлең қосып қойған. Баян. Көрдім. Баян сұлудың, иә? Иә, Интердің киіп алып. Е, мен баяғыда Интерге болеть етемін ғой. Көз ақша Реалға болеть етесің ше. Баян сұлуды жақсы көресің ғой просто. Е, оның қатысы жоқ. Жақсы көресің ғой, мойындашы. Енді кейде былай, кейде былай деп қоясың ғой. Ей! Медет, тұр. Көбейту кестесін айт. Алты жердегі алтың қанша? 66. Жеті жердегі жетің қанша? 77. Сегіз жердегі сегізің қанша? 88. Ален, ұстап қаш. Хорош. Құрметті қазақстандықтар, баршаларыңызды «Сыныптас» фильміне шақырамыз. Класстас, дос, туыс, ағайын, бауыр, баршаларыңыз бірге келіңіздер. «Сыныптас» не фильмі айтып сіздерді күтеді. Не айтып жатсыңдар? Ой, апай, не болды? Бір киномыз шығып еді, сонша айқайлап. Бүкіл класстағы жынды класстастарыңызды алып келіңіздер.